Тәуелсіздік күні ескірер жылдан есеп алып, атқарылған істерді ақыл тарасына салатын уақыт. Соған байланысты осы мерекенің қарсаңында ел дамуына еңбегін сіңірген азаматтар марапатталады. Бұл әлемнің әміршісі еңбек дегенді еске түсіріп тұрады. Ал биыл мемлекет басшысы мемлекеттік сыйлықты кімдерге табыстады? Тілшіміз тарқатады. Механизатор мен шопан, ұстаз бен ғалым, жазушы мен әнші Ақорданың мына күмбезді залында дала мен қаланың еңбек адамдары жиналды. Ақордаға жиі келе бермейтін қонақтар, оларды мұнда жетелеп әкелген еңбектің өтеуі. Маңдайдан шыққан терді отбасын, сосын отаның елеп ескерсе бір бақыт, оны жиналғандардың жүзінен аңғаруда қиын емес еді. Мәртебелі марапатты тапсырмас бұрын президент тәуелсіздіктің тағы бір жылын қорытындылады. Бүгінде еліміздің жаңғыру үлгісін Қазақстан жолы деп айтады. Осында ауқымды өзгерістерге тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев бастамашы және көшбасшы болды. Жаһан жұртшылығы елбасымызды әлемдік деңгейдегі тарихи тұлға ретінде мойындады. Барлық салада толайым табысқа кенелдік деп күмәнсіз айтуға болады. Мұны бүгінгі буын және келер ұрпақ бағалауы керек. Бенет көрмей дәулет жоқ деп хакім Абай айтқандай, біз бұған оңайлықпен жеткен жоқпыз. Сондықтан бұл мереке бүкіл халқымызға ортақ тәубенің тойы, мәртебенің мерекесі. Тәуелсіздіктен асқан құндылық жоқ, оны қадірлеу баршамыздың қасиеті, борышымыз. Биылғы жыл шынымен өзгеше, елдің саяси, экономикалық, әлеуметтік өмірінде елеулі өзгерістер болды. Мемлекет әлеуметтік міндеттемелерін мойнына алып, бұл мақсатқа 3,5 триллион теңге бөлді. Соның 530 миллиард теңгесі көпбалалы және аз қамтылған отбасылардың тұрмысына жұмсалды. Біздің басты міндетіміз әр азаматтың тұрмыс сапасын арттыру. Сондықтан мемлекет әлеуметтік міндеттемелерді орындауға баса мән беріп отыр. Осы мақсатта тұрғын үй құрылысы қарқынды жүргізілуде. Халықты қол жетімді баспанамен қамту үшін көптеген жеңілдіктер жасалып жатыр. Мемлекет жеткен кезілген жетістіктің артында қарапайым адамның үлкен еңбегі жатыр. Мұны Қасым Жомарт Тоқаев жиі айтады. Президент аймаққа сапары барысында еңбек адамдарын марапаттамай қоймайтын. Осы жолы елорданың өзінде 40 шақты адам президенттің қолынан түрлі деңгейде мемлекеттік марапаттарды алды. Ел тарихындағы барлық жетістіктер әр азаматтың ерен еңбегінің нәтижесі. Бүгінгі марапат иелері соның жарқын көрінісі. Еңбек ерлікке, ерлік елдікке жеткізеді дейді халқымыз. Сіздер өнегелі істеріңізбен өзгелерге үлгі болып, көпшіліктің құрметіне ие болып келесіздер. Өз саласында ерекше табысқа жеткен азаматтар ең жоғары наградаларға лайық. Қазақстанда 20-ға жуық мемлекеттік марапат бар десе, солардың ішіндегі ең жоғарғы атақ Қазақстанның еңбек ері. Бұл жылы оған екі адам лайық деп танылды. Бірі Қазақтың примадоннасы Роза Рымбаева. Асқаралы 60-тан асса да сахнаның саны Роза Қуанышқызы тыңдаушысын қуантып келеді. Бұл тек қана мен үшін ғана жасалған баға емес, жалпы қазақ өнеріндегі жүрген қазіргі майталмандар, таланттарға берілген үлкен баға деп санаймын. Сонымен қатар өнер адамдарына жасаған қамқорлығыңыз және де әлеуметтік көптеген қиыншылық көріп атқан қарапайым халқымыздың көптеген мәселелерін шешіп кейінгі кезде біздің халқымыз сізді ерекше жақсы көріп, сізді ерекше құрметтейді. Қазақстанның тағы бір еңбегері шахтер Тұрсынбек Макишев. Оның жер астындағы еңбегін президент ең жоғары атақпен атап өтті. Жер астында мен сияқты жігіттер көп көп жетеді жезқазғанда. Қазақстан еңбек ері деген өте үлкен жүк қой. Қорқыныш болды, үрей болды. Бірақ енді сеніп осындай дәрежеге жеткеніме қуаныштымын. Бірінші дәрежелі Барыс орденімен бірден 4 адам марапатталды. Олар жазушы Төлен Әбді, қоғам қайраткері Әділ Ахметов, депутат Сауытбек Абдрахманов және абайтанушы Мекемтас Мырзахмет. Қазақта аталы сөз бар. Егемен болмай ел болмас, етектен жыртып жең болмас дейді. Мінекей үлкен мемлекетке айналған, бүгін өздерінің тұлғаларын оқтаватқан мемлекет бүгін өзінің бір қырын танытты. Бүгін сіздің қолыңыздан үлкен марапатқа ие болдық. Осы отырған азаматтардың бәрі де сондай үлкен тұлғалар.
Келер жылы ол Абайдың 175 жылдығын атап өтеміз. Мамыр айында Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев бас ақынның мерейтойын жоғары деңгейде мерекелеу туралы жарлыққа қол қойды. Абай Құнанбайұлының 175 жылдығын дайындау және өткізу жөніндегі мемлекеттік комиссия құрылды. Бұдан бөлек мерейтойдың жалпы республикалық жоспары бекітілді. Осы айтулы дата қарсаңында белгілі абайтанушы Мекемтас Мырзахметұлының тағы бір еңбегі жарық көрмек. Биография шығады, кейін оқулық болып бүкіл жоғары оқу орнында оқытылады. Мен қазіргі еңбегім осы істеп жатқан. Ұстазға да құрмет көрсетілді. Ақордада қазақ тілі және әдебиет пәнінің мұғалімі марапатталды. Петропавл қаласының дарынды жастарын даярлап жатқан Рахат Әзімбаева екінші дәрежелі барыс орденін кеудесіне тақты. Қарапайым мұғалімге осындай мәртебе көрсету, бұл деген біздің ұстаз, әрбір ұстаздың, әрбір қазақ тілі мұғалімінің көрсетілген құрмет деп білемін. Ол Ақмола облысы Сарыкөл ауданында 33 жыл механизатор болып еңбек етті. Ақордаға алғаш рет келді, президентпен алғаш рет кездесті. Қолын алды, диқаншы еңбек даңқын кеудесіне тақты. Сол үшін рахметін де айтты. Ауылда туып өсіп, осы әкемнің жолын жалғастырып, диқаншы болып істеп жатырмын. Сізге үлкен рахмет. Осындай марапаттап жатқаныңызға зор денсаулық, ғұмырыңыз ұзақ болсын, Қазақстанымыз гүлдене берсін. 20 шақты түйе, 20 шақты жылқы, 700-дей қой, мал бағу Есет Өтесов үшін әкеден қалған кәсіп ол. Әкенің малы балаға мал болмайды деген түсінікті жоққа шығар. 30 жыл таяқ ұстаған малшы президенттің қолынан медаль аламын деп ойлаған жоқ әрине. Президенттің қолынан марапат аламын деп ойлаған жоқпын ондайды. Мал Парасат орденмен Клара Жұмабаева да марапатталды. Ол қазақтың заңғар жазушысы Әбіш Кекілбаевтың аяулы жары ғана емес, оның 32 жыл дәрігер болғанын да бірі білсе бірі біле бермейді. Бірақ ол өзінің үйін үлкен еңбегі жақсы келін әрі жақсы жар болғанын деп біледі. Әсіресе Әбішке көрсетіп атқан құрметіне өте ризамын. Оны бастаған Қасым Жомарт Кемелұлы. Әбіштің анасы 98-ге келіп қайтыс болды, 40 жылмен соған келін болдым. Сол келін болып, Әбіштің 50 жыл соның қасында қызмет істедім, сол жаңаға барлық жағдайын жасауға тырыстым. Сол еңбек шығар, осының бәрі маған марапатталып атқан. Әл-Фараби атындағы ғылым мен техника саласындағы мемлекеттік сыйлық Төрегелді Шармановқа табысталды. 90-ға келсе де тың, мұның бірде бір сыры қазақ ұлттық тағамының қуатында жатыр дейді қария. Ұлттық тағамдарын аспан қаратып жатыр. Үлкен мәселе деп ойлаймын. Мақсатым арман қаратып жетілдіре беру. Бүгінгі марапат кешегі ерен еңбек. Президент қазақ еңбекқор ұлт ретінде танылуы тиіс деді. Гүлжамар Қабаева, Айдос Меделбеков, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.